Бас прокуратура зорланды делінген 7 жасар балаға қатысты оңтүстік полицейлерінің әрекеті қаншалықты заңды болғанын тексермек, яғни жынысты қатынасқа мәжбүрлеу туралы алғаш рет арыз түскенде тәртіп сақшылары неге шара қолданбаған? Жалпы әжесімен немересін пойыздан күшпен түсіріп алуға кім құқық берді? Прокурорлар көптің көңілі күдік ұялатқан сауалдарға жауап тауып кінәлілерді анықтамақшы. Тәрбие саласында да ағаттық кеткені расталса, білім министрі де бүгін ешкімді аямаймыз деп ашуға мінді. Тартысқа айналған бала тағдыры жайлы Досжан Маратұлы толығырақ. Бұл зорланды делінген 7 жастағы оқушыны қорғаймыз деп жүрген қоғам белсенділер мен адвокаттар түнге жақын келіп асыл бала орталығында әжесімен жатқан жеткіншекті омбудсмен Зағипа Балиевадан алып кетуге келді. Арасында кішкентай Нұрсұлтанның анасы да бар, өйткен олар істің жылы жабылып қалуынан қорқып отыр. Жеткіншектің анасы әжесіне берген сенім хаттың күшін жойып тастады. Сондықтан әжесі немересін шешесіне беруге міндетті. Қазір бала мен ананы алып кетіп, өзіміз қамқорлығымызға аламыз. Тараптардың бұлайша балаға таласуы бекер емес. Өйткені анасы қоғам белсенділерін жақтаса, әжесі омбудсмен Зағипа Балиеваның соңынан еріп жүр екен. Сонда сіздің қызыңыз мүлдем басқаша өзін ниетті ұстап тұр ма қазір? Ол мен түсінбей жатырмын. Бұрын басқаша болатын, иә? Бұрын сізді тыңдайтын, иә кәдімгідей? Бұрын тыңдайтын еді, қой тыңдайтын еді. Бұл жерде мен еш жаманшылық көрген жоқпын. Жақсы ниетпен келдім, жақсы ниетпен кетпекші едім. Мен астанадан жаманшылық көрген жоқпын. Жақсы қарсы алды бәрі, күтіп отыр, жай берді. Не береміз екеумізге? Бірақ 5 сағатқа созылған даудан кейін белсенділер Нұрсұлтанды асыл бала орталығынан бәрібір алып кетті. Қазір анасы мен ұлы Астанадағы ана үйі оңалту орталығында жатыр. Ал әжесі оңтүстік Қазақстанға ауылына қайтып кеткен. Негізі жеткіншекті 3 айынан бері осы әжесі бағып қаққан екен. Анасы Алматыға ақша табуға кетіп, 2-3 ай сайын ғана келіп тұрыпты. Мама. Нұрсұлтан анасымен қауышқанда өте қуанды, көңілгүй қазір жаман емес, екеуіне барлық көмек көрсетіліп жатыр, арнайы күзетшілері бар. Осы оқиғадан соң оңтүстіктің полицейлеріне сенім азайды, сондықтан істі прокуратура өз бақылауын алды. Енді прокурорлар әжесімен немересін пойыздан түсіріп, Шымкенттен шығармай қойған тәртіп сақшыларының әрекетінің қаншалықты заңды болғанын тексеруі тиіс. Сондай-ақ жәбір көрдім деген баланың әжесінің арызын тіркеп шара қолданбаған погондағылардың ісі де майшаммен қаралады. Ал білім министрлігі 7 жастағы жеткіншекті жоғары сынып оқушыларының зорлағаны дәлелденсе, ешкімді аямаймыз деп отыр. Ребенок безопасности. Бастысы бала қазір қауіпсіз жерде, тергеу жүріп жатыр. Сондықтан соның нәтижесін күтейік. Егер жан түршігерлік жайт расталса, мектеп басшылығына ең ауыр шараларды қолданамыз. Жалпы күллі елдің жағасын ұстатқан шу бір апта бұрын шыққан. Сол кезде оңтүстік Қазақстан облысы Абай ауылында тұратын Нұрсұлтанның әжесі сұмдық жайтты жария еткен. Айтуынша немересін жоғары сыныптың оқушылары бір емес, бірнеше рет зорлап жүріпті. Бірақ мұны бәлеге қалған ұлдардың ата-аналары жала деп отыр. Бірақ мұның рас өтірігін қайтадан тағайындалатын тәуелсіз сараптама анықтап беруі тиіс. Оны белсенділер Алматыда жасатуды жоспарлап отыр. Сондықтан Нұрсұлтан анасымен бірге бүгін оңтүстік Астанаға жол тартады. Десе де үлкендердің мұндай тартысынан жеткіншектің зардап шегіп отырғаны анық. Досжан Маратұлы, Бағлан Игіліков, КТК.